Көп жігіттер айтады да, баяғыда намаз бастаған кезіндегі сол ләззаттарды аңсаймын дейді. Сол кезде не деген иман, сол кезде уақытым әлі келмей жатыр дейді да, қанша іздесем де. Өз Алла тағала әуел кезде береді оны, сыйлық қылып, иманның ләззатын. Оған сен лайықты болмайсың. Ол саған сыйланады, кейін Алла тағала оны алады. Енді адам не істеу керек, соны өзі іздеу үшін. Ол баста сыйлық болып келеді, нығмет еді ол. Ол сыйлық болып келді, ол иманның ләззатын алып қояды, сосын қайтадан оны біз іздеуіміз керек енді. Иманның ләззаты бойда болу үшін адамның бойында 3 қасиет болу керек. Біріншісі, Аллахты және оның елшісін барлық нәрседен артық жақсы көру керек. Аллахты және оның елшісін қатты жақсы көру керек, барлық нәрседен. Екіншісі, кімді жақсы көрсең де тек Алла үшін жақсы көру керек. Үшіншісі, күпірлікке қайтуды солай жек көру керек, отқа түсуді қалай ұнатпағандай. Осы 3 нәрсеменен біз қатты жұмыс істесек, онда Раббымыз бізге иманның ләззатын береді.